Барлық адам баласы өзіндей көрсе өзгені, озбырлық өшіп қарасы, өзімшілдік өлгені, кедей жалшы қарттыңда, бірдей болса арасы, шын әділет таптыңда, теңеліп қолдың саласы. Әлемдегі ғаламат игілікке арналса, өнері ортақ азамат, еңбекте ғана арланса. Шығамын тірі болсам адам болып, жүрмеймін бұл жиһанда жаман болып. Жатқаным көрде тыныш жақсы емес, жүргенше өмір сүріп надан болып. Мен балан жарық күнде сәуле қуған, алуға күнді барып белді буған. Жұлдыз болып көрмеймін елдің бетін, болмасам толған айдай балқып туған. Бұл сөзім асып айтқан асылық емес, ойында оты барлар асылық демес. Себебім деп тірі болсам надандықты, серт етіп өз-өзіме еткен екен. Много дней ожидала воды глотка, опаленная зноем царя-арка, пахла пылью горячей, сухой травой. Истомленные жаждой дыша с трудом, псы бродили с опущенной головой. Одарил бы Творец хоть одним дождем, пролился животворный в степи хоть раз, что прохладой повеяло от земли. Собирался народ и читал намаз. И желанные тучи сошлись вдали, грохот грома донесся издалека, молний свет заблистал над царя-арка, капли свежие брызнули нам в лицо, хлынул следом безумный поток воды, а тяжелые градины, как яйцо, поскакали в пыли, выбивая следы. Уходил скорпион от нежданной беды. И попятились гады в глубинах нор, и пошли ручьи, побежавшие с гор, освежающий влагой степной простор. В эту пору у бедной кибитки одной я подслушал случайно такой разговор аксакала почтеннейшего с женой. Говорила старуха: беда велика, под арбою барана с утра дрожат, оглушил их бедняжек громов раскат. Ни огня не разжечь, не согреть молока, не осталось сухого куска кизяка, а ведь прежде как сало горел кизяк. Ну о чем все молился народ, дурак? Лучше б солнечный день и палящий зной, и старик аксакал соглашался с женой. Если понял, любезный, ты эту речь, наступление свободы с дождем сравни, и не сетуй на то, что не смог разжечь отсыревший кизяк в грозовые дни. И не бойся ни новых тревог, ни забот, и не слушай старухи и старика. Пусть под сенью свободы цветет народ, зеленеет родная царя-арка. Кешегі күндей түсті бұлт басқан, еңсесі төмен түсіп әлі қашқан. Булығып тамағына ызал ойлар, көздері көрінбейді толған жас. Не ғажап, кеше толған, бүгін солған, басына ауыр дәулет қайғы қонған. Тұрған жас көзде толып саулап кетті, ал қош деп айырғанда қолды қолдан. Елжіреп, еріп жанып жүрек өкпе, ауыздан бұрқыратар түтін көкке. Ол жердің қылмыстарын, тұрмыстарын мың жылда келтір алман сөйлеп епке. Мен сонда жүріп кеттім аяқ санап, артымнан ол мұңайып қалды қарап. Ілгері басқан аяқ кейін тартып, бұл күнде менің көңілім әлеп жалап.
как будто нить золотая, тонок ее голосок. Хрупкая, беззащитная, будто бы стебелек. Умная не по возрасту, нету такой другой. С плеч ее льются волосы, стремительно, как поток.